Жахан жаңалығы. Индонезияның Медан қаласында әскери ұшақ қонақ үйге құлады. Құтқару жұмыстарының нәтижесінде 49 адамның денесі табылып ауруханаға жеткізілді. Сонда жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша ұшақ ішінде 113 адам болған және бірде-бір жолаушы тірі қалмаған. Әуе кемесінің сынған бөліктері жақын маңайдағы тұрғын үйлерді қиратып, электр сымдарын зақымдады. Ұшақ Медан әскери базасынан шығып, Натуна аралына бағыт алған.